аударамыз. Енді екінші жағына аударамыз. Bir жағы қызарды. Осылай барлығын аударып шығамыз. Қаттан екі жағын қызартсаңыз, балалар білмеймін. Қысыз жасалатын ең оңай рецебіміз. Бұған бізге 250 грамм айранымызды құйып аламыз. Бұл айранның үстіне бір кішкене қасық ас содамызды салып, айранымызды араластырып, енді бұны бір 5 минутқа қоя тұрамыз. Не айранымыз 5 минуттан кейін кішкене ас содамыз көтерілді. Енді осының үстіне бір жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқамыз кішкене араластырып. Міне осындай кішкене көпірек. Жаңағы ас содамызды салып 5 минутқа қойғаннан кейін. Енді осының үстіне менде мұнда қант, кішкене и тұзымызды саламыз. Жұмыртқамызды араластырып, мұнда менде кішкене қант және тұзымызды салып араластырамыз. Енді осының үстіне менде өткізгіштен өткізілген ірімшік. Ірімшіктің әр түрі бола береді. Мұнда менде моцарелла. Ірімшігімізді саламыз. Ірімшігімізді салып, жақсылап кішкене араластырамыз. Енді осы араластырып, бұл өте ашытқысыз пісқаннан кейін өте дәмді піседі. Балалар да бәрі бізде жақсы көреді. Енді осы ірімшіктің үстіне менде мұнда петрушка, кішкене петрушканы турап қосып жібереміз. Петрушкамызды қосып, енді осыны жақсылап араластырамыз. Жақсылап араластырып, енді осыған алып, ұнымызды салып отырылып, қамырымызды илей бастаймыз. Кешкі асқа да әзірлеуге болады. Өте тойымды, ашытқысыз болғаннан ешқандай асқазанға зияны жоқ деп. Енді осынымызды жақсылап. Енді мұнда ұным 500 грамм ұн. Осыны салып отырып, жақсылап илейміз. Қамырымызды осылай жақсылап илеп аламыз. Енді қамырымызды илеп, кішкене тындырып қоямыз. Қамырымыздың бетін жауып қояйық. Қамырымыз тынды. Енді бұл қамырымызды столға, енді бұны жұқа қылып кішкене жайып аламыз. Қамырымызды осылай жұқалап жайып аламыз. Өте жұқа қылмаймыз. Осындай қалыңдықта жайғанымыз болады. Енді осыны бөліп аламыз. Бөліп енді осындай бөліктерге әрбірін бөліп шығамыз. Барлық жаңағы жайған қамырымызды осылай бөліп аламыз. Енді майымызды баяу отта қыздырып алайық. Майымыз қызыды. Майымыз баяу отта енді аттан қызарғанша қуырамыз.
Екі жағы қызарғанша қуырып шығамыз. Не ашытқысыз ленген қамырымыз не өзі көтеріліп жақсы пісады. Қазына жағы екінші жағы қызарсын, әбден қызарғаннан кейін аударамыз. Енді екінші жағына аударамыз. Жағы қызарды. Осылай барлығын аударып шығамыз. Әбден екі жағын қызартсаңыз, балалар білмеймін, аптасына шын өтірік айтпай, 2 рет қуырып пісіреміз бұл тамақ. Балалар өте жақсы көреді. Екінші жағы да қызарып пісті. Енді бұны сүзе бастаймыз. Барлығын осылай екі жағын қызартып қуырып алсаңыздар, өте жылдам әзірленеді. 10 минут уақытыңыз кетеді. Ешқандай нанды ештеңені ашытпаймыз қамырымызды. Осылай билеп пісіре қоямыз. Не ашытқысыз бір жұмыртқамен, бір кесе айрамен 10 минутта дайын болады. Тамағымыз әзір болды. Енді әркім өзіңіз білесіздер, немен жеуге, мұнда кетчуппен де жеуге болады. Ортасында осындай дәмді болып шығады. Көбірек болады, балаларыңызға да, жолдасыңызға, кешкі асқа да әзірлеуге өте кеңес беремін. Менің рецептімнің ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.